Ташкенге барып жазушы болған. Қазақ әдебиетінің тарихын ол жылжытып апарып архон Елисейге дейін алып барды ғой. Өткен ғасырдың 70-ші жылдары бұл концепция толық жеңіске жетіп, мысалы жоғарғы оқу орындарында оқу бағдарламаларына еніп оқытыла бастады. Әдебиетіміздің тарих туралы айтқанда есікке, терезеге жан жағына қарап сөйлейді жалтақтап. Әбден көріп қалғанға қорлықты. Бір мың тоғыз жүз жиырма бесінші жыл. Абайды байшыл, ескішіл ақын деп қаралаған мақалалар көбейген кез. Осы тұста Еңбекші Қазақ газетінде Абайдың шығармашылық хақында жылы пікір білдірген мақала жарық ете қалды. Авторы Шығыс Еңбекшілер Коммунистік университетінің студенті Бейсенбай Кенжебай. Ой, Қазақстанда қозғалыс болады, мынау жерден жік шықты, екі құлағы тік шықты, Бейсенбай Кенжебай бүгін кім бұл? Абайды сонша ақтап деп осы жерде кәдімгі айтпаған сөзі қалмайды. Бірақ бала Мәскеуде. Сол жылдары Міржақып Дулатов әдебиет көрсеткіші деген кітап жазып жүреді екен. Сол әдебиет көрсеткіші деген кітапқа Бейсенбай Кенжебайұлының мақаласынан үзінді келтіріп, Абай халық ақыны, халықтың мұң зарын жырлаған, осылай-осылай деген пікірінен үзіп алып, Абай танудағы жаңа көзқарас деп жазып қойыпты. Міне осы алғашқы мақаласынан бастап ақ Кенжебаев өзінің Абай халық ақыны деген ұстанымынан айныған емес. Кейіннен Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романын жарыққа шығару үшін де өз басына қауіп төндіріп ерлікке барды. 1941 жыл. Ол кезде Қазақтың мемлекеттік біріккен баспасының директоры Ахмет Өтеев, ал бас редакторы Бейсенбай Кенжебаев еді. Бір күні Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің бірінші хатшысы Николай Александрович Скворцов баспаның директоры мен бас редакторы шақырады. Ахмет Өтеев, Бейсенбай Кенжебаев. Сөйтеді де 41 жылы жоспарды қарап отырады да, мына жоспарларында Әуезовтің Абай романы бар екен. Абайдың өзі әрі-сәрі байтаптан деді жүрсіздер. Оның үстіне Әуезов сотты болған адам. 32 жылы сотталып шыққан адам. Коммунистік партияның мүшесі емес. Оның Абай романын қазір шығармай-ақ қоятындар. Баспаның басшысы Өтеев бұған бас шұлғиды, ал бас редактор Кенжебаев романды қалайда жарыққа шығарудың амалын іздейді. Үйінде Қуандық Шаңғытбаев деген бала жүр екен. Ақтөбеден халық жауының баласы болып қашып кеп, Бейсенбай Кенжебаевтың үйін паналап жүр екен. Соған айтады, фуфайка кие деген, фуфайка. Соған мұқаңның қолжазбасын ақырын қалтасын сап береді екен, анау отырған қызға ленотопись деп аталады, соған сағат 6-дан кейін барда 12-ге дейін осын бастыр, сосын үйге алып келді дейді екен. Үйге алып келеді, Бейсенбай екеуі отырып оқиды, сөйтіп қысқасы теріп 1942 жылы мына кітап дайын болады. Сүйінші данасын қалталарына салып ап, Қуандық екеуі мұқаңа келеді. Мұқаң үкіметтік аурухана бар екен, сол жұқпалы дертке шалдығып екінші қабатында емделіп жатыр екен. Сонда ішке кіргізбей мұқа мұқа деп айқайлайды екеуі. Сосын мұқаң, ой, бешім кеп қалдыңдар ма деп айтты дейді. Қалайсыңдар? Өстіп барып ауырып қалдым. Бейсекен қойнынан Абайды алып, мұқа сүйінші Абай шықты депті. Сонда мұқаң егіліп төгіліп жылап. Сөйтіп Кенжебаевтың өз басын бәйгеге тігуі Қазаққа Абайды тезірек таныстыруға себеп болды. Бірақ оның бұл әрекеті орталық комитетке ұнаған жоқ. Орталық партия комитетінің бұл кездегі хатшысы Мұхамеджан Әбдіхалықов. Бір күні Әбдіхалықов кітапты көріпті, оқыпты, Скворцовты көріпті. Бейсенбай баспаға телефонда айтты, кім шығарды? Ахмет Өтеев айтады, білмеймін, Бейсенбай Кенжебаев болсын шығарды, мен білмей қалдым дейді. Бейсенбай Кенжебайұлы баспаның бас редакторлығы қызметінен босатылды. Бейсенбай Кенжебаевтың тағдырына үңілер болсақ,
өмірде көрген азабы бір бұл емес. Ол қарша дайынан ақ талай қиыншылықты басынан өткерген жан еді. Бейсенбай Кенжебаев Ордабасы ауданы бүгін өңірінің тумасы. Туған анасынан 4 жасында жетім қалып, өгей шешенің қысымына шыдамай үйінен қашып шығады. Ташкенге барып, жалшы болған, біреудің атын қараған, кесек құйған, жалданып, сосын келіп ақша күткен, енді көрмеген құқай жоқ деуге болады. Сөйтіп жүргенде Орталық Азия мен Қазақстан жастар қозғалысының жетекшісі Ғани Мұратбаевпен кездеседі. Ол бұл кезде жетім балаларды оқуға тартып, интернатқа орналастырып жүрген болатын. Бала Бейсенбайды да көшеде қаңғып жүрген жерінен жетім балалар үйіне келеді. Ал Ташкенттегі нөмір 4-ші жетім балалар үйі. Мен осында Қазақтың кейін марғас азаматтары болған Бейсенбай Кенжебай, Өтебай Тұрманжан, Құсбек Арыстанып, Нұртас Оңдасынып, жетім балалар бәрі де оны осы жерде оқыған. Бұл кездегі Ташкент қандай қала? Ташкентте Түркістан автономиялы республикасы құрылған. Бейсенбай Кенжебаевтардың осы қарғадайынан, қаршадайынан ұлтшылығы өскені, түркішілігі өскені, ол жаңағы Түркістан автономиялы республикасының арқасында, сол республиканы құрған қазақтардың арқасында. Біздің алаш ордашылар оқулықтарының бәрін сол жерде жазған ғой, Ташкентте. Солардың өзін көру, сөзін тыңдау, олар жазған оқулықтарды араб әліпбиімен оқу, бұлардың көкірегіне от жаққан ғой. Бейсенбай Кенжебаев 1922 жылы Сталин атындағы Шығыс еңбекшілері коммунистік университетіне оқуға түседі. Онда Хошимин оқыған, сосын түріктің жалынды ақыны Назым Хикмет оқыған. Бейсенбай жарықтағы айтып отыратын, ой бір оқты адам еді. Кейінде біраз уақыт араласып жүрді. Осы балалар Москвада оқып жүрген кезде Сәкен Сейфуллин барып кездесіп тұрады екен. Мәжит Дәулетбаев көбіне ұйымдастырады екен оны. Сосын кейін Тұрар Рысқұлов барып тұрады екен. Садықбек Сапарбек Темірязов академиясында оқиды екен. Ол келіп тұрады екен. Міне осы секілді қазақтың бар игі жақсысы сол Москвада оқып жатқан жастарға келіп, қазақтың тарихы, қазақтың кәдімгі мәдениеті, болашағы туралы келелі кеңес өткізіп тұрады екен. Оның үстіне Әлихан Бөкейхановты қолайсыз адам ретінде Сталин Москваға шақыртып алған. Москвада тұрады. Смағұл Садуақасов, Әлихан Бөкейхановтың қызы Лизаға үйленген. Олар да сол жерде жиі болып тұрады. Нәзір Төреқұлов болатын болса, Түркістан автономиясының кәдімгі ірі тұлғасы. Ол да бұл кезде Москвада. Москвада тұңғыш рет Шығыс халықтарының кіндік баспасы деген баспа ұйымдастырылған. Соның бас редакторы, бірінші кісі. Ал ол кісі Бейсенбай Кенжебаевқа қазақтың бейәдеп сөздерін жина. Бұл фольклор депті. Ал қазақ тілі мен қазақ әдебиетін бір жыл ақын Мағжан Жұмабаев оқытады. Ол студенттерге мақала, шығарма жазуды үйретеді. Кенжебаевтың Қыз бен таз атты тырнақалды ертегісі Мағжанның ықпалымен жазылған еді. Ұстазының басына күн туғанда, қасынан табылғанда осы шәкірт еді. Бұл Мағжанға саяси сот жасатады ғой енді. Студенттерге. Студенттер Мағжанды коммунистік қоғамға шат ақын ретінде жамандап шығады. Сонда Бейсенбай Кенжебаев тұрып сөйлепті. Мағжан ағайды көзқарасына қарап мүмкін әрқилы бағалауға болатын шығар, бірақ халықтың мұңын мұңдайтын, халықтың жырын жырлайтын Мағжандай ақын қазақта жоқ қой басқа. Біз ағайды неге бұлай балағаттап ағаш атқа мінгіземіз деп сөйлепті. Мен ойлаймын, бала Бейсенбайдың ең алғашқы тұңғыш рухани ерлігі осы ғой деп. Және бүкіл ғұмырына кеткен кәдімгі алтын тамыр осы жерде жатыр. Оқу бітірер жылы Бейсенбай Кенжебаев Орынбордағы қыздар гимназиясында оқитын Микамал есімді татар қызымен танысады.
Гимназияда оқып жүрген кезде мен Камал Мұхамедиярқызы Мұхамеджанованың кейін Кенжебаева болды. Мен Камал мен Жамал болып кетті. Ал енді ол кісі бір ауыз қазақша білмей кетті. Біздің әкеміз бір ауыз татарша үйренбей кетті. Жарық ұшты. Шыңғыс, Шолпан, Гүлнәр есімді үш перзент сүйді. Тұңғышының Шыңғыс атануы өз алдына бір хикая. Рухул Айтматовпен екеуінің дос болғаны сонша, егер екеуімізден де ұл туса, атын Қан Шыңғыстың есімімен, Қаған Шыңғыстың есімімен Шыңғыс қояйық. Ал бірімізден ұл, бірімізден қыз туса, құда болайық дескен. Екеуінен де ұл туған, біреуінен Шыңғыс Айтматов, айдай әлемді өзіне табындырып өткен, а екіншісінен Шыңғыс Кенжебаев. Сурихов атындағы көркем сурет академиясын бітірген тұңғыш қазақ. Он нас никогда не заставлял. Әкеміз әр қашанда біздің пікірімізбен санасатын. Бәрі өз ықтиярымызбен болды. Мамандықты да өзіміз таңдадық. Мысалы, мен химикпін. Бұның бір теріс жағы да болды. Қазір мен қазақ тілінде сөйлей алмаймын. Әкем филолог болса да, бізге қазақша сөйлеңдер деп талап қойған емес. Бейсенбай Кенжебаев еңбек жолын журналист болып бастады. Атап айтқанда жас қайрат, леншіл жас, социалистік Қазақстан, еңбекші Қазақ, кеңес туы, оңтүстік Қазақстан газеттерінде қызмет етті. Баспасөзде Бейімбет, Ілияс, Ғабит сияқты жазушы журналистермен бірге істегенім маған жақсы үлгі, үлкен мектеп болған ет деп жазды ол. 1935 жыл. Жаппай қуғын сүргіннің қызып тұрған шақ. Шәкәрім, Міржақып, Жүсіпбек есімдерін ауызға алудың өзі қылмыс саналатын. Ал Бейсенбай Кенжебаев болатын болса, ұлы ақын Александр Сергеевич Пушкиннің 1937 жылы келетін 100 жылдығын пайдаланып, 1935 жылы мынадай кітап шығарған. Пушкин избранные произведения дейді ме? Жинаған, құрастырған Бейсенбай Кенжебаев дейді. Қазақ тілінде латын алфавитімен басылған. Жұрт Шәкәрімге, Жүсіпбек Аймауытовқа ұстаз Алашордаға қиянат жасап атқанда Бейсенбай Кенжебаев қасқайып, Пушкиннің атын жамылып, Шәкәрімнің, Жүсіпбек Аймауытовтың тағы басқа алашордашылардың шығармаларын осы жинаққа қосқан. Кейін сол үшін кітап шыққан, жарық көрген, туралып кеткен. Шығармашылығы қазақ әдебиетінің тарихында Абайдан кейін көп талас тудырған ақындардың бірі Сұлтан Махмұт Торайғыров. Оны алашордашыл, ұлтшыл ақын деп айыптағандарды табылды. Бұған Бейсенбай Кенжебаев бей жай қарай алмады. Бейсенбай Кенжебаев 30 жылдан бастап осы Сұлтан Махмұтқа жарты ғұмырын арнады. Соны мен ойлайым бойынды. Қаншама азап шексе де Сұлтан Махмұттан бір бойын тартпады. Бейсенбай Кенжебаевтың творчествосындағы қателіктер, Сұлтан Махмұт туралы сапасыз кітап деген сын мақалалар жазылып, алашордашыл ақынды зерттеген ұлтшыл атанып, Қазақстан Компартиясының орталық комитетінің қаулысына ілікті. Бірақ бұл оның сағын сындыра алмады. Бейсенбай Кенжебаев 1946 жылы Сұлтан Махмұттан кандидаттық диссертация қорғады. Сұлтан Махмұттың ақындығы деп аталады. Ол мынау тұр мына экспозицияда. Осыны алғашқы 18 беті жыртылған. Неге жыртылған? Алғашқы 18 беті жыртылатын себебі онда былай деп жазған екен. Қазақ әдебиеті, жаңа әдебиет, тың әдебиет. Қазақ халқы ол Ресей, басқа елдер секілді тапқа бөлініп үлгермеген халық. Оның әдебиеті де тапқа жіктеп қарастыруға болмайды деп жазған екен. Ал енді ол жылдары таптық әдебиет жасау менен әуре болдық. Бейсенбай Кенжебаев 1953 жылы партия қатарынан шығарылды. Артынша Киров атындағы мемлекеттік университеттегі қызметінен босатылды. Қазақ әдебиетінің тарихы түрік қағанатынан басталуға тиісті. Неге 18 ғасырдан басталады? Қазақ деген халық, қазақ деген атау шыққаннан басталмайды. Ол
түріктің бір бұлтағы ретінде жасаған түрік қағанатынан басталу керек, Орхон Енисейден басталу керек деп мәселе көтерген үшін ұлтшыл жарғысын тағып, Мұхтар Әуезбекеуін Әл-Фараби атындағы университеттен бір бұйрықпен қуып шыққан, Бейсенбеген Жұбаев үй қамағында отырған. Енді атуға дайындаған Бейсен. Содан не аудармаға кітап бермейді, не бір мақаласын жарияламайды, қасында жүрген достары безіп жан жаққа қашып кеткен. Сонда бір азаматтың ерлігін айта кету керек. Ол Әбен Сатыбалдиев. Әбен Сатыбалдиев полевойдың повесть о настоящем человеке деген шығармасын, сосын Гладкоптың балалық шаққа саяхат деп аталатын кітабын осыларды өзінің атына келісім шартпен алып, Бейсекең аудартып нәпақа еткен. Сосын небір кітаптарын, әдемі кітаптарын. Мен Жамал шешеміз қойнына тығып алып барып базарға, ол кезде көне кітаптар сататын, қымбат кітаптар сататын, букнист деп аталатын магазин болған. Соған апарып сатып, нан пұлын ажыратып отырған. Әні міне енді Бейсенбеген Жұбаевты атамыз деп отқанда, бұл кісінің бағына, коммунистік партияның сорына Иосиф Виссарионович Сталин қайтыс болған. Содан кейін Федоренко деген коммунистік партияның бақылау комитетіне хат жазып, ақталып Бейсенбеген Жұбаев қызметіне әупірім тәңірімен қайтып келген адам. Қазақ әдебиет тарихының бағына, қазақ әдебиетінің кафедрасын басқарып, сол кезде ешкімнің ойына келмеген, ішінде жүрген мен бірақ сыртына шығара алмай тұншығып жүрген үлкен бір ұлы тарихи мәселені қазақ әдебиет кафедрасы көтерді. Бұны көтерген Бейсекең. Бір күні кафедраның мәжілісінде жолдастар, біз түріктектес халықтардан саналамыз, бізбен бауырлас мынау татарлар, өзбектер, түркмендер, башқұрттар, мына қырғыздар, өзге де түрік халықтары өзінің әдебиетінің тарихын кешегі, бүгінгі біз айтып жүрген 18-ші ғасыр емес, арғы бірлесе жүрген дәуірден бастайды. Ол шынында солай. Ал қазақ халқының түрік қағанатын құрудағы орнын біз айтпасақ та тарих біліп отыр. Сондықтан біз бұл тарих, қазақ әдебиетінің тарих мәселесіне біз көзқарасымызды өзгертуіміз керек. Біз бұны зерттеуіміз керек деді. Бұл бағытта еңбектеген ғалымдар аз болған жоқ. Көп болды. Бірақ олар мына кеңестік заманда ресми идеологияның айтқандарынан аттап өте алмады. Қашанда соған жалтақтап айтты барлық сөздерін. Мінекей соған қарамай кез келген уақытта да нағыз ғылыми деректерге сүйеніп пікір айтқан адам Бейсекең болатын. Қазақ әдебиетінің тарихы ол деген Бейсекеңнің кезінде, ол кісі сабақ беріп жүргенде 17-ші ғасырдан Бұқар жыраудан басталады деген әңгіме болатын. Бейсекең бізге сабақ оқып жүргеннің өзінде ол бұл үстіртін пікір 17-ші ғасыр деген міне тұр. Оған дейін қазақта мықты әдебиет болды, мықты шығармалар дүниеге келді. Оны айтуымыз керек. Ол тарихи дерек, әдеби дерек, ол ешқашан ұмытылмайды, бірақ біз соны уақытында дер кезінде айтып, мына сендерге жеткізуіміз керек дедік. Сөйтіп жүріп, Бейсекең қазақ әдебиетінің тарихын ол жылжытып-жылжытып апарып, Орхон Енисейге дейін алып барды ғой. Кенжебаев өзі өмір сүрген кезде қазақ әдебиетінің де аяқ алысын жіті бақылап отырды. Қазақ кеңес жазушылар ішінде ғалымның пікір білдірмегені жоқ. Сәкен Сейфуллин, Ілияс Жансүгіров, Бейімбет Майлиндерден бастап Ғафу Қайырбеков, Өтежан Нұрғалиев, Жұмекен Нәжімеденов, Қадыр Мырзалиев сияқты жас ақындардың туындыларына ағалық пікірін айтты. Ал Темірбек Қожакеев, Мырзатай Жолдасбеков, Рымғали Нұрғалиев, Мұхтар Мағауин, Алма Қыраубаева сынды білікті ғалымдарға ғылым жолында бағдар берді. Сен Алтын Ордаға дейін әкелуің керек әдебиеттің тарихын. Ал Алтын Орда кезеңі, сосын мына біздің ол кезде мына жыраулар поэзиясының өте бір қарқынды дамыған кезі, жыраулар поэзиясын мен Мұхтарға берем деп Мұхтар Мағауинді аспирант етіп алды менен кейін.
Оның кейін Ұрымғалиді алды аспирант етіп, Нұрғалиев. Оның кейін біздің ескі тақырыпқа мұсылман дәуірінің әдебиетін тереңірек зерттетуге университет түздік бітірген біздің шәкіртіміз, біздің де Алма Қырабаеваны алды. Оның кейін Құлбек Ергөбековті алды. Қарап отырсаңыз, көреген деп айтуға болады. Жалпы Бейсекенің бір үлкен ерекшелігі болды. Ол шәкірттерін алғанда шәкірттерін барлығын революцияға дейінгі дәуірге жіберетін еді. Мысалы үшін мен алайық. Мен оқуды бітіріп аспирантураға келгенде Бейсекенге тақырыпты қайдан аласың дегенде мен айт Мұқағали Мақатай айтып аламын дедім. Бұл 72-ші жыл. Бейсекең күледі. Жоқ, Мұқағалиға кейін келесің ғой. Бірақ егер менің тақырып алатын болсаң, сен көне дәуірден аласың дейді. Революцияға дейінгі қазақ әдебиетін тарихын зерттейсің деді. жылы мен қорғамай тұрып, үлкен дау таластың нәтижесінде біздің кафедра жеңіп, бізде Марғұлан бар, біздің жағымызда Есмағамбет Смайлов бар. Сөйтіп, Госкомиздаттың министрінің алдында талқылап, ертедегі әдебиет нұсқалары деген кітап шығардық. 1967 жылы мектеп баспасынан. Сол кітап шыққаннан кейін Мәскеуде шығатын өте беделді оғызды «Вопрос литературы» дейтін журнал осы кітап туралы бір мақала берді. Сонда сол мақалада «С выходом светлой книги история казахской литературы углубилась на целых 12 веков» деп жазды. Міне, менің ар жағымда Бейсекең, соны жүзеге асырған кісінің бірі менмін. Біз қазақ әдебиетінің тарихын сүйтіп, 12 ғасырға тереңдеттік. Әрбір қадам аттаған сайын Бейсекеңнің академик болмаса да қарапайым қазақ университетінің кафедра меңгерушісі профессор Кенжебай жеңіске жетіп отырды деуге болады. Ал өткен ғасырдың 70-ші жылдары бұл концепция толық жеңіске жетіп, мысалы жоғарғы оқу орындарында оқу бағдарламаларына ені оқытыла бастады, кейіндеп мектеп бағдарламаларына да кірді. Міне қазір бүкіл әдебиеттану ғылымы сол Бейсенбай Кенжебаевтың ұстанымы бағытында жұмыс істеп жатыр деуге болады. 1982 жылы әдебиет зерттеушісі Құлбек Ергөбек ұстазының үйіне көшіп барады. Бұл кезде бір қолы, бір аяғы жансыздан қалған ғалым қатты науқас еді. Шәкірті ақтық дем үзілгенше, жанында болып ақтық сапарға өз қолымен арулап аттандырды. Ел болатын болсақ, ертең ашылатын тұлғаларымыз. Халық қайтып жылап көрсет бұл тұлғаларымыз. Бұлар халықтың рухани көсемдері. Сол кезде мен мына естелігімді жариялатарсың деп Мағжан Жұмабаев жайлы ұстаз, Жүсіпбек Аймауытов жайлы телегейтеңіз, Міржақып Дулатов жайлы «Мірдің оғында» еді деп аталатын үш естелігі маған беріп кетті. Мен оны мына бүгінгі жас алаштың Ленин шоссесінде 80-ші жылдардың аяғында жарияладым. Бейсенбай Кенжебаев қазақ әдебиеттану ғылымының барлық саласында дерлік қалам тербеген әдебиетші. Ғалымның атын шығарғанда оның есімін қазақ ғылымының тарихына алтын әріптермен жазғанда ұлттық әдеби мұрамыз жайлы еңбектері, ол жарты ғұмырын Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университетінде ұстаздық етуге сарп етті. Жуырда осы оқу орнында ғалым атындағы дәрісхана ашылды. Бұл қуанышты күнді біз ұзақ күттік, шын айтқанда. Бейсекең дүниеден өткеннен кейін бұл әңгімелер айтыла бастаған. Кабинет жасау керек, сосын ана тұрған үйіне мемориалдық тақта орнату керек деген. Мен Бейсекеңнің өзінің сүйікті факультетінде бүгін аудиториясы ашылуы, шынымен де айтқанда Бейсекеңнің шәкірттері ғана емес, Бейсекеңді ұстаз санайтын қазақ интеллигенциясының үлкен мерекесі. Бәріне уақыт түріші. Бірде Бауыржан Момышұлы, жұрт осы мені батыр дейді, сонысы бекерші. Қазақ әдебиетінің тарихын 10 ғасырға әр жылжытып қойған нағыз батыр міне деп Бейсенбай Кенжебаев нұсқапты. Бұл ғалымға берілген әділ бақ еді.